Ассаламу алейкум ағай, мен атым Үркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Өзіме ұстанымдармен ет жақын болып кеткен ағамыздың бір ескерткені бар еді. Арма мен мақсат екі түрлі құндылық деп. Мақсат пешке салған отын болса, арман соның тамызғы секілді. Тамызғы отынды төл жандырып, үйді жылытпас, бірақ үлкен отын тұтану үшін өте қажет. Тек тұтату үшін ғана қажет, әйтпесе армандап жүр өмірін тауысқан адам қаншама. Мәселен, кәсіп бастап, табыс еселегіңіз келеді. Осы қалау сіздің арманыңыз. Қалған нәтиже мақсатқа байланысты. Мақсат қойған адам бір қадам болсын алға жылжиды, ақыл сұрайды, жақсыға жанасады. Сүрінеді, тұрады, құлайды, қайта жүреді. Осының бәрі мақсаттың орындалу жолындағы қарекеттер. Осы қарекеттердің үстіне жақсылық көрсең де, сәтсіздікке ұшырасаң да, істі ұятына тіремесең, тірлігін тиянақ таппайды қысқасы. Ары қарай интернет жайлы бір толғам. Бұрын адамдар қызық болатын, әр адам қазына, жиғаны, тергені, құпиясы, сыры болатын. Қазір ғой, бәріміздің алатын ақпарат көзіміз бір интернет. Сондықтан ақпаратымыз да, сырымыз да бір секілді боп көрінеді өзі. Бізге алтын балық керек емес ертегідегі. Себебі тілегіміздің көбін орындауға күшіміз жетеді бұйырса. Бірақ өзіміз алтын балыққа айналып кетпеуіміз керек. Себебі оның жады 3 секундты ғана есте сақтайды. Интернетке дейінде дәуір болған, интернетке дейінде құндылықтар болған. Соларды да бір ауық есте сақтайық. Осыны бір түртіп алсақ, ары қарай кеттік. Елдегі ең басты газеттің басшысы мынадай ойымен көпшілікпен бөліскен еді. Жауаптарын қайтесіздер, сұрақтың қойылуын қарасаңыздаршы. Бір байқағаным, тамырлас түрік туғандар қайда барса да, қайда тұрса да топтасып асхана мен шаштараз ашады. Мешіт салып, балабақша мектеп тұрғызады. Бұлар әрине өз кәсібін дамытып, саудасын жүргізу үшін жасалатын әрекет екені белгілі. Сондықтан аспаз, шаштараз, құрылысшы мамандықтары түріктің ұлттық кәсібіне айналып кеткен. Бірақ ол ғана емес, бұл әуелі өзін ұлт ретінде сақтаудың да бір амалы. Асхана арқылы ол адал ас ішіп, жанын бағады. Шаштараз арқылы арын күзетеді. Мешіт пен иманын мектеп пен ұрпағын сақтайды. Осылайша қай жерде жүрсе де ұлттық қалпын сақтап отырады. Өзбек ағайын ішінде осыны айтуға болады. Ал біздің қазақтың ұлттық кәсібі не? Шетке шықса, қай кәсіппен жан бағып қалпын сақтайды? Бағана сөзден сөз шығып, бастауыштағы сынып жетекшім есіме түсіп кетті. Қарап отырсам, ісіне берілген екен ғой дейді Нұрмұхамед Байғара. Еске алсам, сол Рабиға апайымыздың осыны істе деп ешкім талап етпеген. 90 жылдардың ортасында қазығұртта жағдай керемет емес еді. Бірақ сонда да ата-ана мектеп басшылығын көндіріп, өз ұйымдастырып, қаншама дүние жасаған. Қазір оның мектеп әдістемешілері білім инновациясы деуші ме еді. 1994 жылы бірінші сыныпты ата-аналарды шақырып, 30 теңгеден жинап, жаңадан оқу бітіріп келген қызға қосымша ағылшын тілі сабағын ашуға көндірген. Екінші сыныптан бастап, аудандағы беделді соғыс ардагері Төлеповтың атын біздің сыныпқа берді. Ол кісі жыл соңында 5-ке оқығандарға 20 теңгеден, 4-ке оқығандарға 30 теңгеден беретін. 25 мамыр күні конвертте Әбілхайыр ханның суреті бар қызыл купюраны бәрінің көзінше алу оқуға сұмдық мотивация болатын. Бір жылы ата-аналардан ақша жиып, суреттен беретін мұғалімді жалдап, кабинетті ұлттық нақышта боятып тастады. Киім ілгішті киіз үй сияқты жасатты. Кабинеттің артқы жағына Ташкенттен тотықұс пен аквариум балықтарын алдырып қойып қойған. Оларға үзілісте қарау қызық еді. Соларды өзі бақты. Сол жылдары жиналмалы экран тапты, оны тақтан үстіне іліп қойды, оған кино ленталарды оны оқитын кино проектор тапты, сабақтан шаршағанда мультфильм көрсететін деп есіне алды мұғалімін. Керемет қой, осында жанкешті ұстаздарды көп насихаттау керек негізі. Жетістік деген негізі осы, және де жетістікке жететін адамдардың тағы бір екі типін блогер Марат Толбай ағамыз белгілей кетіпті. Біріншісі, біреудің жетістігін жылдамдатқыш ретінде қабылдап, ынталанып, шабыттанатын адамдар. Мысалы, егер ол жасай алса, мен де жасаймын. Менің қай жерім кем деп ойлайды. Осы ойдан соң олар одан сайын көп жұмыс істейді. Егер олардың пір тұтатын адамы таңғы 6:30-да тұрса, бәріне үлгеру үшін олар 6:00-да тұрады. Олардың үлгі тұтқан адамдары артық жұмыс істесе, онда олар демалыс күндері де жұмыс жасайды. Барлық жағдайды солай жасайды. Екіншісі, бақыттылар. Бұл адамдар басқаларға қарап өздерін салыстырмайды. Олар өзгеге назар аудармай, өз мақсаттарына жетуге ұмтылады. Олар тіпті шабыттандыратын үлгілерді қажет етпейді. Олар бұл дәрежеден жоғары. Олар тек алға жүреді. Әзірге осы, қош аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.